Ыбырай Алтынсарин тұңғыш қазақ хрестоматиясының және орыс тілін оқытуға үйрететін бастауыш оқу құралының авторы. Ол 5 облыстық мектеп, 4 орыс-қазақ училищесін, орыс балаларға арналған 2 мектеп пен қолөнер және әйелдер мектебін ашқан. 1895 жылы тек қана қыздар балаларын оқитын орыс-қазақ мектебін ашқан. Оны алғаш рет 25 түлек бітіріп шыққан. Бұл мектептің өз емханасы, өз кітапханасы болған. Мұнан басқа ол қазақтың ескі аңыз әңгімелерін жинап көптеген аудармалар жасады. Өмірінің соңғы кезеңінде Ыбырай Алтынсарин бұрынғы уезд қалашығы Николаевскіде, қазіргі Қостанай қаласында тұрған. Ол жазушы, шығыстанушы, этнограф және білікті ұстаз.